Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Жетісу облысы құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Айбек Диясұлы Нұржанов. Студиямызға қош келдіңіз. Әрине, өзіңіз қызмет атқаратын сала бұл аса маңызды салалардың бірі деп айтуға болады. Жалпы бір қаланы алсақ, соның құрылысы ең бірінші келген адамға соның көрсеткіші деп ойлаймыз, е. Жалпы Айбек Мырза, енді осы Жетісу облысы болып жеке бөліндік. Осы тұрғыда бізде қандай өзгерістер болып жатыр, жаңалықтар болып жатыр? Біздің облысымыздың қазір құрылыс қарқыны қандай деңгейде? Жалпы ақпарат бере кетсеңіз. Рахмет. Мына біз ағымдағы жылы құрылыс басқармасының бюджет көлемі 49,4 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл қаражатқа 365 нысанның құрылысы жүргізуде бүгінгі таңда. Оның 116 нысаны осы жылы пайдалансқа беріледі, 249 нысан келесі 24-ші жылға ауыспалы. Енді тоқталып өтейін, қандай нысандар екен. Әрине. 365 жағы осы жылғы жоспар бойынша 16 білім беру нысаны, 6 денсаулық сақтау, 281 тұрғын үй, 33 инженерлік жерлер, 7 коммуналдық шаруашылық объектілері, 2 өрт сөндіру нысаны, 3 мәдениет нысаны, 13 спорт нысаны, 5 ауыл шаруашылық нысаны салынып, бүгінгі күнде құрылысы жүріп жатыр. Енді 116 нысанның жаңа айтып кеткен осы жылғы тапсыруға берілетін 10 білім беру нысаны, оның ішінде жаңа 6 мектебіміз бар, лагеріміз бар, Алакөл ауданындағы осындай объектілер, 3 мәдениет нысаны, жаңа 1 мәдениет нысаны. Облыс орталығы, аудан орталықтары. Облыс орталығы Талдықорғанда жаңа үйлер деп отырмыз. Үйлер беріледі, спорт нысандары, мектептер, денсаулық сақтау нысандары пайдалансқа беріледі осы жылы 116 нысан. 249 келесі жылға ауыспалы жаңа айтып кеткендей. Сол енді қазір таңда бізде тұрғын үй құрылысы бойынша негізі бізде жоспар облысымызға республикадан берілген жоспар ол 295-9 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалансқа берілуі керек деп жоспарланған. Республикадан түсірілген жоспар ол бізге. Осы жылға, иә? Осы ағымдағы 23-ші жылға. Бірақ бізде қазір жаңағы мониторинг анализдің арқасында бізде енді осы жылға 321,9 мың шаршы метр пайдалануға береміз деп өзіміз облыста жоспарлап отырмыз. Оның ішінде жаңа бюджет қаражаты есебінен 166,6 мың шаршы метр жеке құрылыс салушылар жаңа коммерческий жилье дейміз ғой, 21,1 мың шаршы метр демеушілер есебінен, спонсорлар есебінен 16,4 мың шаршы метр жеке тұрғын үй салу, халық есебінен 117,8 мың шаршы метр пайдалансқа береміз деп жоспарлап отырмыз. Енді қойылған міндеттерге іске асыру үшін облысымызда осы бюджет есебінен 16,9 миллиард теңге ақша бөлінді. Енді жаңағы бюджет қаражат есебінің өзінен тек жаңа мен жеке салушыларды алмағанда тек қана бюджет қаражат есебінен 237,7 мың шаршы метр тұрғын үй 2810 пәтер пайдалансқа беріледі. Осы ағымдағы жылы. Бұл пәтерлерді кімдер ала алады енді? Бұл жерде кредит несиелік үйлер бар. Бізде осы жылы тұрғын үй жинақ банкі ғой, бұрын қазір отбасы банк. Иә, иә. Отбасы банк арқылы сосын жаңа біздің жағдайы төмен социально уязвимый слой населения. Сол азаматтарға берілетін үйлер, арендалық үйлер. Бізде осы жылы берілетін үйіміз, жалға берілетін үй 22 үй салынып жатқан. Несиелік 36 үй болып отыр қазір таңда. Осы үйлер мысалға Талдықорған қаласының өзінде 31 несиелік үй пайдалансқа беріледі және 4 жалға берілетін. Талдықорған облыс орталығына атап өтетін болсақ, қалған аудандарда жалға берілетін
несиелік үйлер. Осы салынып жатқан үйлерге инженер жерлер құрылысы жүріп жатыр. 33 нысанның келесі 24 нысаны, 24 жаңа жерлер осы жылы пайдалансқа беріледі. 9 нысан келесі жылға ауыспалы. Бұл жаңағы атап өткен Талдықорған қаласында, Панфилов ауданында, Ақсу, Кербұлақ, Қаратал, Текелі қаласында жүріп жатыр. Сол үйлердің инженер желілері құрылсы. Енді жаңа басында айтып кеткенім, білім беру нысандары бойынша 16 нысанның құрылысы жоспарланған. Оның ішінде жаңағы біз осы күнге 6 мектеп беруіміз керек. 6 мектептің біз бүгінгі күнге 3 мектебін уже жаңа неге пайдалануға бердік. Пайдалануға бердік. 2 мектебіміз оқу жылы басталғанға дейін пайдалансқа беріледі. Жаңағы Бірлік, Тополевка деген Сарқанд ауданында. Талдықорған қаласында Ынтымақ ықшам ауданында 1200 орындық мектеп. Ол кішкене жаңағы қаржының кеш бөлінуіне байланысты. Ол енді қазан айына баруы мүмкін. Бірақ біз ол бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Басқарма 42-ке үлгермеуі мүмкін дейсіз ғой. 42-ке, иә, бірінші 42-ке үлгермеуі мүмкін. Өйткен жаңа айтып отырмын ғой, қаржыландыру кеш басталып қалды. Содан сондай кішкене проблема болып қалды. Ал енді басқа нысандар бойынша мына спорт нысаны деп отырмыз. 13 спорт нысаны. Оның 23-ші жылы 10 спорт нысан іске қосу жоспарланған. Қай жерлерде ол? Оны атап өтсем, міне жаңа Достық кентінде спорт физкультурно-оздоровительный комплекс. Сосын Лепсіде спорт комплекс. Лепсіде тағы Текелі қаласында бізде ФОК құрылысы жүріп жатыр. Сарыөзекте стадион құрылысы, Сарқанда стадион құрылысы жүріп жатыр. Бескөл, Үлкен Шыған деген Панфилов аудандарында Пенжімде спорт кешендері салынып жатыр. Мына бізде Кербұлақ ауданында, Шанқандай, Басшы ауылдарында күрес залдары салынып, құрылыстары жүргізіліп, қазір міне осы айда тағы бір нысанды мына Басшы ауылындағы күрес залын пайдалансқа береміз. Жалпы жастардың сол ауыл тұрғындарына спортпен айналысуға мүмкіндіктер ашылады. Күрес жағы спорттың жаңа игровой вид дейді, ойын спорт түрлеріне, мысалға футбол дейді, волейбол спорт түрлеріне жақсы жағдай жасалып жатыр облысымызда. Жұмыстар осылай атқарылып жатыр. Айбек мырза, енді осы мына денсаулыққа байланысты қазір мынау прокуратураның ғимараты болады деген Талдықорғанда мынау Қадырғали Жалайри жаңағы даңғылы мен облыс соттың деген Қонаевтың қиылысында. Иә, қазір енді бұл кейін айтты ғой, мынау медициналық мекеме болады, бұл жерде жүрек қан тамыры ауруларын емдейтін болады деген сияқты. Қазір қандай болып жатыр? Тоқтап тұрған сияқты. Ол жоба бойынша басында ол облыстық сот ғимараты болып басталған құрылысы, енді облыстың екіге бөлінуіне байланысты ол ғимарат өте үлкен болып тұр. Сонша сот қызметкерлері жоқ, қазіргі отырған ғимараттар өздеріне сәйкес келіп тұр. Содан кейін облыс әкімінің қолдауымен, шешімімен ол жерде қазір біз 500 адам қабылдайтын поликлиника, емхана болатын болды ол жерде. Қазір жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Енді осы жылы құдай бұйыртса 42 айында экспертизадан шығып, жаңағы сараптамадан шығып проектіміз бітсе, ары қарай құрылысын бастап аяқтаймыз оны. Ол жерде жаңа айтып отырмын, 500 адамға қабылдайтын емхана болатын болды. Енді ол жерде қайта жоспарлау керек, кейбір жерлерін өзгерту керек шығар. Медициналық мекеменің өзінің жаңағы жобалау сметалық құжаттама облыс соттың жаңағы ғимаратына арналып салынған ғой. Қазір ішкі
nısandarın özgeriş жасап, жаңа өзгертулер, түзетуу жасап, корректировка проектиге сондай жумуштар жүргүзүлүп жатыр. Казыр DP Engineering деген жобалоо уюму мен келисим шартка отуруп, алар казыр жумуштарына кирисип кетти. Казыр кайтадан перепрофилирование дейди болсо. Жалпы мына жаңа облус болуп курулгалы бери энди бир жылдай убакыт болуп калды го. Осы убакта бир туралап калган курулуш объектилери жок па? Энди bizde jağı oblıs bölüngen kezdegi problemalıq obyektler bolıp bizde mına Alaköl ауданында äsiresе mına jağı damba Alaköl deymiz, Alaköl Alaköl jağalauın bekituu boyunca merdiger uyum jağı josuksız bolıp tanılıp sol kazır sot prosesler jürüp jatır. Jäne bizde mına jağalaudun özgeruüne baylanıstı jağı 3 jıl joba smetalık kujattama 3 jıldan asıp ketti i kazır tüzetu kerek bolup jatır. O jerde jağalau da özgerip ketti. Burun joba boyunca 10-11 şakırım bolgan, kazır odan özgerip sol men kazır kaytadan jobanı biz kaytadan sol жобалаушы үйүмен түзөтүү жумуштарын жүргүзүп жатабыз. Ол аякталгандан кийин ар карай жаңагы конкурс жарыяланып, мердигер аныкталып, жалгастырылып, жумуш жалгастырылатын болот. Өзүңүздөрүңүздү көрүп жүрсүздөр, ана жаңа жаган жууп кеткен, ана үйлөрдүн жаңагы фундаменттери жууп кеткен сондай жагдайлар болгон. Сосын жаңагы мен атап өткөн жаңа спорт объектилеринен Достук спорт кешени, достуктагы спорт кешени, сонун Лепсиде, Лепсинск Алакөл ауданындагы. Ол жерде мердигер дурс жумуштарды уюмдаштырмаганына сейкес байланышты сондай кыйынчылыктар туп, одан казыр ол мердигер уюм казыр неси учредитель, курултайчысы, директору жа ауысып казыр таңда басқа адамдар келіп, соң қолға алып, қазір жұмысты жүргізіп жатыр. Енді мына достық осы жыл достықтағы спорт кешенін пайдалансызға береміз осы жылы. Ал мына Лепсіні енді осы жыл бере алмаймыз, өйткені біраз қиыншылықтар болды. Ол жерде ауа райына да байланысты, және де жаңа мердігердің немқұрайлы қарағандығынан сол сондай қиыншылықтар болып кешігіп қалды. Уақытына негізі осы жылы пайдалансызға берілу керек объект. Сондай жағдай болды. Сосын жаңа мына недегі Ақшидағы Алакөл ауданының жалын лагері балаларға арналған. Ол қазір біз осы айдың 15-20-ларына пайдалансызға береміз. Ол бойынша сол жаңа барлық жерде бір мердігер ұйым Дәулет Серпін деген. Үш объект бойынша достық, жа Лепсинск, жалын лагерь балаларын демалатын. Оны жаңа қолға алып, өзіміз барып, қадағалап, сол басында қазір жүріп, осы айда береміз пайдалансызға. Жалпы құрылыс жалғасып жатыр дейсіз ғой? Құрылыс жалғасып жатыр. Тоқтаған жоқ. Енді мына тоқтап қалған, енді біз де айтып отырмын, жаңа дамба Алакөл сондай проблемалар бол. Бірақ ол шешімін табады дейсіз ғой? Ол шешімін табады болашақта. Енді мына құрылысты бітіріп пайдалансызға береміз. Айбек мырза, мына құрылыс объектілерін қабылдауға байланысты, жалпы осы кімдер қабылдайды, комиссия мүшелері кімдер болады деген сияқты айта кетсеңіз. Енді бұл жерде бізде облыс әкімінің тапсырмасы, облыс әкімі Бейбіт Өксікбайұлының тапсырмасына сәйкес біз өзіміз жұмыс тобы ретінде ауданның қаланың әкім орынбасарлары сосын мына жағы пайдаланатын эксплуатационный организация дейміз, мектеп болса мектеп директорлары сол құрылыстың алдында жаңа пайдалануға берердің алдында жұмыс тобы ретінде мына біздің мемлекеттік жаңа не бар сәулет құрылыс бақылау басқармасы ГАСК дейміз ғой, ГАСКтың қызметкерлері бар. Біз облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес соны бәріміз кестеге сәйкес барып қарап алдын ала жаңағы қабылдап алудан бұрын
сөйтип карап чыгып, солай ал негизи заң боюнча бул жерде кабылдап алатын тапсырыс берүүчү, тапсырыс берүүчү, одан жобалаушы уюм, мердигер и техникалык кадагалоо. 4 уюм гана кабылдайт бул жерде негизи. А биз жагдай айтып отурм, облус акимдин тапсырмасына сәйкес өзүбүз жумуш тобун куруп, алдына барып, алдын-ала барып карап, не жетишпейт, кандай жумуштары кошумча жумуштар жасоо керек болот, сондай маселелер бар, сонун сол жерде карап, шешип, ары карай пайдаланышка берип жатырбыз. Мына айтып отурган менде мына бизде Талдыургандагы жаңа шагын аудандагы үйлөр берилип жатыр го, мисалы, былтыр күздө біздің әріптестеріміз барып түсіріп көрсетті де бір үйдің мәселесі мына 8-9-шы ықшам аудандарында. Жаңағы енді бірақ мердігер келді, барлық мәселелерді жаңағы жасайым деді, кейін кейбір ауыстырып берді. Мына тура қыстың алдында жылу дұрыс болмады, су дұрыс емес, электр сымдарын дұрыс жүргізбеген деген сияқты. Кейін оны жаңағы телевидение шақырып, шу шығарып, сотқа береміз деп жатыр. Енді бұған дейін сол кабылдаушы топ бұны болдырмай сол кезде қарамады ма деген мәселе ғой мысалы. Бұл жерде енді тапсырыс берушінің тарапынан, тапсырыс беруші бізде тұрғын үй құрылысы бойынша аудандық қалалық құрылыс бөлімдері, қаланың, ауданның әкімдері тікелей қатысты, бірақ біз құрылыс басқармасы ретінде біз барып оларды қадағалап қарап, иә жаңа айтып отқаныңыз рас, ондай жағдайлар болды. Оны енді мердігер ұйымның пайдаланысқа бергеннен кейін де 2 жылға дейін егер кемшіліктері бір жерде жаңағы бірдемесі сынып болмаса, құлап жатса, оны ол қалпына келтіру керек 2 жыл. Құрылыс біткеннен кейін 2 жыл ол бәрібір өзінің құрылыс жұмыстарының кеткен кемшіліктерін толықтырады, жасайды ол. Жақсы, енді мынау жалпы мектептерге байланысты. Бұл жалпы алдағы уақытта осындай құрылыс күтіп тұрған жаңағы мектептер бар ма? Себебі жалпы облыс бойынша да енді ауылдарда мысалы көп мектептерді бәрі байқаймыз ғой, мысалы ескірген сонау 50 жыл 60 жыл болған мектептер де бар, мысалы 30-40 жыл болған. Бізде міне облысымызда қазір біз маслихатқа да не жаңағы беріп жатырмыз ғой. Тапсырыс заявка өткен мына Жетісу облыстық білім басқармасымен бірлесіп аудан қалаларының әкімдерінің тапсырыс жаңағы сұраныстарына сәйкес біз жаңағы тізімін белгілеп, қай жерде қандай мектеп салыну керек, қай жерге қажет, соларды анықтап бізге береді, біз ары қарай жобасын жасап, ары қарай құрылысына не заявка береміз. Енді қазір бұл жаңағы облыстық республикалық бюджеттен бөлек мына Самұрық қазына арқылы бізде жайлы мектеп деген ұлттық жоба, нацпроект, ұлттық жоба бойынша біздің облысымызға 10 мектеп салу көзделген. Осы жылы 2 мектептің құрылысы басталады, біреуі уже басталып кетті, Жаркент қаласында 600 Жаркент қаласында 1200 Жаркент қаласында 1200 орындық мектеп, Достық кентінде Алакөлде 600 орындық мектеп салыну керек. Қазір Жаркентте басталып кетті, Достықта конкурстық рәсімдер өтіп жатыр. Ол жаңағы мердігер ұйым анықталғаннан кейін ол жерде де құрылыс жұмыстары басталады. Ол жерде жаңа тапсырыс беруші Самұрық қазына констракшн деген. Бұл енді анау заманауи мектептер ғой. Заманауи жаңағы жайлы мектеп дейді ғой, комфортная школа. Жақсы, енді мынау өзіңіз білесіз, мынау Түркия мемлекетінде үлкен жер сілкінісі болған кезде үлкен мәселелер туындады, иә. Кейбір ғимараттар мысалы жер сілкінісіне мысалы шыдамады. Осыған байланысты басқа көп мемлекеттерде, өзімізде де бұл салаға байланысты бір талап күшейе түсті деп ойлаймыз. Жалпы біздегі осы салынып жатқан құрылыс объектілері қандай талаппен салынады? Әрине, бұл жерде бізде негізі облысымыз сейсмикалық аймақ болып саналады. Бізде 9 плюс балл деген деңгейімен бізде мына ғимараттар,
biz nisandar soğan sekiz jobalanat. Sol ja 9 bal 9 plus degen kazır tanda. Osu talap boyunca kabılda balasın. Osu talaptar saktalat biz jobalaşı uyumdar men jinalıstar ötküzüp olar men kat joldap onun bärin kadagala otırmız. Ol jane ol jana jobalap joba bitken son kurulus barısında da sol jobaga sekiz salınu kerek son bärin kadagalanıp oturat kurulus baskarması men. Bizde teknikalık kadagalau bar, bär avtor kadagalau degendey kurulus barısında. Ol kazır tañda öte özekti mesele arine. Енді жалпы осы сала бойынша мысалы осы мемлекеттік қызмет қой өзіңізде. Сіздердің қатарларыңызға мысалы жастар кеп қосылғысы келсе, оларға қандай талаптар қойылады жалпы мамандығына байланысты, тәжірибесіне байланысты? Енді жаңадан келген мамандар, оқу бітіріп келген мысалға жаңағы мердігер ұйымдарда істеп келет, бір жыл, екі жыл жаңағы практикада тәжірибе алып Олар да ар қарай мына мемлекеттік қызмет әрине жаңағы бір адамға келген жаңадан келген маманға бір наставник дейді сондай адам белгіленеді сол мысалға ол жұмыстарды үйретеді көрсетеді жаңағы теорияда алған білімін практикада қолданады сондай жаңағы жұмыстар көмек беріледі Жалпы булай келе салып, мине мынау саған мына жұмыс, мине мынаны алып кет істе деген ондай не жоқ. Жастар келсе, қолдау орындар болса, үйретуге дайынбыз дейсіздер ғой. Жалпы өзіңіздің бұл салада қанша жылдық тәжірибеңіз бар? Мен енді 20 жылдан асып кетті осы мемлекеттік қызметте, құрылыс басқармасы, энергетика, коммуналдық шаруашылық басқармасында жұмыс атқарған. Былай Жобалаушы да жұмыс атқарған. Яғни, белгілі бір енді осы басқарманың мысалы, орынбасары, басшысының орынбасары ретінде қызметке келу үшін де бірталай жылғы мысалы тәжірибеден өтіп келдіңіз деген мәселе ғой. Жай маманнан бастап, бөлім басшысы, кейін басшы орынбасарына дейін келдім. Жақсы Айбек мырза, енді өзіміздің мына Талдықорған қаласы жөнінде айта кетсеңіз, алдағы уақытта мына құрылыс жалпы қала қай жаққа қарай өседі, қаланың қай жерлерінде жаңа нысандар пайда болады? Енді ол бұл жерде бізде облыстық қаланың архитектура сәулет қала құрылыс басқармасы бар. Олардың жаңағы генплан дейміз, генплан, жаңағы проект детальной планировки ПДП дейміз. Соған сәйкес қала олар сол генплан мен ПДП-ні жасайды. Содан кейін енді бізде қалаға сәйкес қалаға байланысты айтатын болсақ, Талдықорған қаласына Қаратал өзенінің ар жақ бетіне құрылыс жұмыстары, жаңа үй тұрғын үй құрылысы белгіленіп отыр қазір. Мына біздің 9-шы, 10-шы микрорайон, 11, 12 деп ары қарай жаңағы генпланға сәйкес ары қарай дамитын болады қала. Жақсы. Талдықорған қаласы енді жетісудің жүрегі ғой. Қаламыз өсе берсін. Сіздердің жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет сізге. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Амандық, саулықта жүздескенше.